Бизнес әпсәтте қоршаған ортаның европалық сапа стандартына көше алмайды. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының төралқа төрағасы Тимур Құлыбаев осылай деді. Ұлттық палата өкілдерінің ойынша экономикалық ынтымақтастық ұйымдарының стандарттарына көшу және экологияны дамыту алдымен қаржы және уақыт тұрғысынан сарапталуы тиіс. Ол үшін уақыт, ақша және технология керек. Ал энергетика тұрғысынан алып қарайтын болсақ, ол үшін тарифтік саясатты қайта қарау керек. Табиғатты қорғау шараларын тарифке қосу қажет. Өйткені бұл мұндай компаниялар үшін жалғыз кіріс көзі. Алайда тарифті белгілеу әдісі барынша ашық және кез келген қазақстандыққа түсінікті болуға тиіс, деді Тимур Құлыбаев. Адамдар тарифтің қалай қалыптасып, қайда жұмсалатынын білу керек. Энергоресурстарға арналған тарифтер мен бағалардың негізсіз көтерілуіне жол бермеу керек. Әсіресе бұл жылу беру мерзіміндегі көмірге қатысты.